Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату, сайхлы телесеерчилеримиз. Сиз Кадынлар алемы программасына сейретесиз. Севгы бир ул сада эки юректе яшай деген бир ифаде бардыр. Бүгүнкү программабыздын мевзусу севгы ве эвлиликтер. Ве бу акта мераклы маалыматтын пайлашмак үчүн бүгүн студиямызда Дино жасы Зейнеп Ожа Байырова болмокта. Ассаляму алейкум Зейнеп Ожа. Алейкум салам. Студиямызга хош келдиңиз. Жок сау болуңуз. Зейнеп Ожам, асылында ислам дининде эвлиликнин укуму недир ве эркес эвленмеси керекми? Аллаху Тааля кадынларнын ве эркектердин өз куллары олорок жаратты ве бу эки инсанды бир-бирине муктаж жаратты. Онун үчүн эбетеки динибиз инсандын ыктыячлары болгон эр шейди инсаны эч бир заман сыңырламай. Ве эвлилик мевзусуна келгенимизде де күчү жеткен эр бир мусулмандын умумий олорок бу мевзуга баканыбыз вакыт Куранда курмасы сүннет сайылмакта. Лакин элбетте бу эр бир инсандын алынен ве шарайытлеринен укму денише беле. Меселе ислам алимлери эвлиликке кирмейип, ама арам жолдорго кетме ыктымалы болган бир инсандын, яны бундан сакыначак кадар күчү жетмеген бир инсандын эвленмесин фарз олорок көрмөктөдөрлөр, яны мутлак эвленмеси керек олорок кабыл этелер. Яхутта бунун акси бир чешити да эвлилик вазифелерин жерине кетирмежек бир инсандын меселе ажайып бир шекилде табиатында бир максурлар болгон бир инсандын яда эв бекелери яда эв сакинлери о күндө өз вазифесин бежере алмажак бир инсандын да эвлилик япмасын Куранда курмасын мекрух олорок көргөндөрлөр. Ама биздер мусулмандар билемизки пайгамбарыбыз алейхиссалам эвлениңиз чүнкү мен умметимдин чокулугунен башка бир умметлердин жанында курланачам деген бир хадиси шарифи бардыр. Буна да бакканыбыз вакыт бир себеп болмаксызын бир мусулман кадынын жана эркектин эвленмемеси болмас. Яны мутлака Куранда курулмак керектир. Жок сау болуңуз Зейнеп Ожам. Зейнеп Ожам, билемизки күнүмүздө бул инсан бойле бир вазиетинен каршылашат. Хусусан кыз балаларыны яда бек эрте жашта эвлендирелер, яда бойле кызлар манычыкларын тапып, я окушум, сонра ишим, сонра да карьера деп бойле эвлиликни узаталар. Бул акта сиз эмне айта билесиңиз? Аслында керчектен сиздин да айтканыңыз кеби более бир маселе күнүмүздө мевжут. Белким бир 15-10 жыл эвелси бу эрте эвлиликлер чоклаша эди, ама 10 жылдын ичерисинде не языкки кеч эвлиликлер да чоклашмага башлады. Бу жерде ислам дининин умумий эр бир мевзуда бир кайдасы бардыр. Орто бир жолну такып этмек. Элбеттеки динимизге көрө бир кадын жана эркек бышкынлык чагына кирген соң онун эвленмеси мүмкүндүр. Лакин эвлиликте элбетте баазы масулиеттер бардыр. Эркектин меселе эв кечинтирмеси кыбы, рызык темин этмеси кыбы, кадындын да бала өстүрмеси, баланы догуруп оңа тербие бережек кадар бир жашта болмосо да кенеде муимдир. Биз эбетте мусулман ханымдардын аятында, пайгамбарыбыздын тарыхында бек эрте жашта эвленген орнеклерине да растылай билемиз. Ама бу орнеклерине да эбетте көз огунда тутуп, бүгүндө бүгүн, бүгүнкү жашаганыбыз шарайытларда элбетте бир кызнын бышкынлык чагына келсе беле бек эрте бир эвлилик япмасы мүмкүн болсо да динибизге көрө онун бир талай техликелери бардыр. Яны бул техликелерди эгер кадын жана ана баба кызын эвлендиречек ана баба көзүнө алып адым атса эбетте бул эр бир инсандын өзүнүн билежеги иштир. Лакин эркек балаларына келгенибиз вакыт пайгамбарыбыз алейхиссалам
оларның ертеге евлендірмесіні тавсия етеді. Чүнкі білеміз ке, инсанның базы ихтиячлары, қадын олсын, әркек олсын, олар тек әлі ал бір елінен темін етілмесі керектір. Бұл үзде де Пеғамберіміз алейхиссалам айта ке, күчі олған бір генч евленсін, күчі евленмеге күчі олмаған есе оразасыны тұтсын. Әне бұл ифадеде бізлер үмуми бір месач көреміз. Арам елға кетілежек бір ихтимал олса, әркек әвләдінің, қыз әвләдінің әлбетті әрте яшта әвләндірілмесі дағы файдалдыр. Ләкін кеш әвліліктің да бір себебі олмаса, бұны япқан инсанлар Пеғамберіміздің сүннетінден біраз ұзақ қалай атқанларыны да бір кере дағы түшінмелері керек. Чөк сағын сене пөтем. Шымды есте сайғылы телесерчелеріміз бұзым Дени насиятлар рубриканы сейір әтмеге тіклеф етеміз. Евлілік бұр инсан, яны бұр еркек бе қадын ічін пек мұйым бұр мөсе седір. Евлілік юджер абимызның имерові пеғамберімізнің сүннетті ұдыр. Евлілік иләхи имеріні рәйет етіп айлы құрмақтыр. Құранта инсан жіметінің темелі ұдыр. Евлілік бұ темеліні Аллахның адынен атмақ бе инсанлық шерефіне ләйік бұр бина құрмақтыр. Шубе йоқке айлы бұ дүния аятында инсан үчін пек мұйымдыр. Тыншлық жинеті маневей көчіве бақтының меркезідір. Евленмек яны бұр юва құрмақ, месулиетіні үсленмек, веджеді бұр аят имтянына оғрамақ демектір. Евлілі қадынен еркекнің бір-бірлерінен келешіп бі анлашып бірнеке ақылы башлар, қаршықлы севгі, сайғы, шевқат, мерамет, садақат іле девам етер. Юджер абимыз евленменің насыл бірліту фолғанына Құраны керемде шөйлі ачықлай. Қавышуларыңыз ічін сізге өз жінсіңіздан девжелер яратып, араңызда севгі ве мерхамет пейді айтуы де оның барлығының делелерінде ендір. Доғрысы бұна яқшы түшінген бір қавым үшін ибретлер бар. Евлілік бір мұсульман үчін о қадар мұйым ке, севгілі пеғамберіміз Мұхаммед Мұстафа салаллаху алейхи ве селам, евлілік иманның ярысы деп айта. Башқа бір хадисте есе, «Евленмек менің сүннетімдір, фытратымны севгенлер сүннетімні еріне кетірсіңдер» деп айтты. Илк әйлі дженетте құрылған. Хазреті Адем әлі Хазреті Хава анымызның евлеліклері дженетте олғандыр. Бұ себепнен Аллах үчін япылған бір евлелікте дженеттен бұрдады бардыр. Евлелік дүния дженетінің бұр нөмінесі яшамақ ве бұр дереже дженет аятындан дадына бақмақ. Инсанлар дженетке кіргенлерінде ювасыз ве ялыныз іч көмсе қалмай жақтыр. Еркез бұр әйлем өйтінде еші жақтыр. Юджи Аллах құларына әвленмесіні емір етті. Чүнке әркек ве қадын фытраты бұна көре яратылған. Мүкемел олмақ үчін әвленмек, юва құрмақ, юва құқыны аятқа тұтмақ шарттыр. Әвленмек бұр инсанлық вазифесідір. О пейғамберлерінің сүнеті әлі әмел етмектір. Әдеп үстінде құрылған бұр юва инсанның шақсиетіне, әйлесіне ве бұтын инсанлыққа япылған бұр қызметтір. Зене бөджам, асылында евлілік бір мұсульман қадыны үчін нелеріні ифаде еті? Пеғамберіміз алейхиссаламның бір ифадесі дағы бардыр. Евленіңіз ве иманыңыздың ярысыны тамамланыңыз. Яғни бұға баққанымыз вақыт, асылында бұ ерде бір қадын ве яқыт еркек олмасы әйеміеті оқыдар ең. Әр екі инсан үчінде евлілік керчектенде инсанның иманына мұсбет тесір әтежек, оның иманыны пек кештірежек, оның базы арам әрекетлерден қорчылажақ бір мөйіссеседір. Айырыжа, біз Адем алейхиссаламның тарихыны пек күзел білеміз. Адем алейхиссалам дженнетте яшамасына бақмаздан, кенеді бір сықынтыға, бір кедірге раст келді. Ве бұ кедірдің де себебі оның бұр ортағының олмайшы еді. Яғни түшініңіз, бір инсан дженнетте, ләкін дженнет бөлі оның көзіне көрінмей,
o yalnızlık hisseder ise. Onun için bu yerde bizler bu meselege biraz psikoloji tarafından bakkanımız vakit insan yalnız yaşap olamay. Ve bir kadın veya da bir erkek olsun evlilik yaratmasının bir koranta kurmasının o manevi taraftan özünü daha da güzel bir şekilde mükemmelleştirir. Bu bir. İkincisi, her bir kadınga Allah içine ana olma ihtiyacını bergendir. Yani her bir kadın balalıktan berli biz dikkat edecek olsak, küçük kızçık ne içindir o? Bebeçiklerinin oynay, onlarını kundaklay, onlarını arabalarına koyup yürsete. Bu kadının içinde ana olmak duygusunu gösteren bir ifadedir. Ve bunun mümkün oluşu tek evlilikle gerçekleşen Müslümanlarda. Onun için evlilik bir kadın için aynı zaman onu bir ana yapacak bir müessesedir. Ve kadının evlilikte olması, bir erkeğin imayesi altında olması da ayrıca onun menliğini, onun şahsiyetinin mükemmelliğine de musbet tesir eder. Yani her bir kadın birisi tarafından korçalanğanını, imayı etilgenini bilmek ister, duymak ister. Evlilikte bunu mümkün olduğunca bir kadınga vermekte. Ele ki İslami bir evlilik anlayışına bakanımız vakit kadın bütünle kocasının, akayının imayesi tıbında bu duygunu da kadın illaki evlilikte tapması mümkün. Onun için bir kadın için her ne kadar bugün evlilik mesuliyetlerle çoklaştırılıp takzim edilse bile elbette ki kadının evlilikle birçok mesuliyeti peyda ola. Aynı ama bunun da yanında kadın içeriden güzelleşe ve onun özünün bağımda olması, özünün barışık olması onu cemiyet içerisinde de bahtlı özünden tatmin bir insan yapmakta. Çok sağ olun Zeynep Hocam. Gerçekten de pek faydalı ve meraklı malumat ile paylaştınız. Şimdi ise saygılı teleseyircilerimiz, Nevbet'teki rubrikamızda hijabının yani baş ortunun farklı şekil, baylama şekillerini öğrenmek için bu rubrikanı seyretmeye teklif etmemiz. Kadın kızlarının urba dolabında en mod ve dilber aksesuarlarından birisi şal sayılmakta. Onu farklı şekillerde kiyebilemiz. Romantik ve özgün obrazını yaratmak için onu adi bir şarf gibi baylamağa mümkün. Bazı vakitleri şarhi kadınlar yavluğunu, şalını başına baylarken en güzel olalar hem de dini şartlarımızını kuteyler. Bugün ise bu sizden birçok malumat ile paylaşacağımız. Хиджаб мусульман кадынларына фарз болган кийим тарзыдыр. Аллаху Таала бутун кадынларга ябанчы эркектердин жанында башларын ве бутун беденлерин капатмага эмир эти. Баш ортолорун боюн, гердан ве башка капатажак шекилде якалар өзөрүнө тушурмелерин истенили. Зиманеви вакытта хиджабнын түрлү-түрлү баглама моделлери бар. Келиңиз бизде аларды огренейик. Чалма бу кадынларнын махсус баш кийимидир. Баш этрафында катка сарылган бир токумадыр. Бу эле баш кийимнин чешити капалы болмаган кызлар арасында бек мешур. Күндөлүк аятымызда кулалык менен бежирилген нигбеттеги баглама тарзына дикатыңызды айырмага теклиф этемиз. Бу арада шалмызды экиге бөлүп, ортодон баглайбыз, ге учуларын артта топлап, ийненин туттурабыз. Небеттеги акшамлык тарзымызны бир шалмызны башымыз этрафында эки кере сарып, устен боюнчаклы ийнелер менен яраштырабыз.
Башка модельные сибур шалмызны ұжындан алып, башымызның үстінден сармаға башлаймыз. Бетчетлеріні де иненен тұттырамыз. Зиманевей аята қадынлар мұсылман шалыны бір стиль аксессуарны қолланмақ үшін чеши тілванларнен безетейлер. Ама шалының эсас гүзелігі байлануф техниканен бағлы. Шалыны доғру байланмаға өгренсеніз, бір чоқ меселелеріні чезерсіңіз. Зине Путям, асылында бақытлы айлының сырлары недір? Кенеде, біздер әрмезуда Аллахың китабына ве пейғамберіміздің сүннетіне баққанымыз вақыт біздерге тек әвлеліктің дегілді дүнияның сырлары ашыла біле. Ве әлбет, бұ әвлелікні бақытыны темин еткен темел усулар, темел қайделер недір дегеніміз вақыт, әлбетте бұ біріншіден қадынның ве әркекінің әвліліктеки өз роллеріні яқшы білмесіндір. Яғни Аллах қадынға айры бір құсусиетлер, айры бір вазифелер берді, ақайға да айры бір вазифелер берді. Ве оларының да яратылышыны, табиатларыны да о вазифелерін еп олажақ қадар яратты. Оның үчін ақай ве апай бақытлы бір айлады яшамақ істесілер, башта Аллах тарафындан қойылған өз вазифелерін күзел бөжермелері керек. Бұның тұшында севгі меселесіне келгеніміз вақыт. Бұ мевзунен бағылы бір чоқ мұназаралар мевжуттур. Яғни бір қысым инсанлар әвлілікте севгінің еміеті олмағанны, яда тек сайғының үкім етмесінің шарт олғанының айтмақта, базылары есе там версін айтмақта. Ләкін бізлер бұ ерде кесінлікле бұны қаршы келмейіп, мұтлаға қоранта ішінде, яғни біз бақытлы қорантаны бұ ерден атажақ олсақ, севгінің олмасы шарттыр. Яғни Аллаху Таала Құран-ы Керімде бұ дұйғы аққанда өзі ішарететі, бұ дұйғының өзінің құдретінің бір ішареті олғанын көстері. Яғни бұ севгіні әлбетті сайғы чәрчевесінде қорчаламақ, бұ севгіге зарар кетірежек, әр түрлі әрекетлерден ұзақ тұрмақта бұ екі тарафында япажағы іштір. Бұндан да ғайры Аллахың дініне көре яшамақ, арамлардан сақынмақ, әләларыны тәржих әтмек бір қорантаның келеджегіні тек мұсбет бір шекілде деніштірір. Яғни Аллах, егер бөлі ұмуми олара қорантаны иққан, қорантаға зарар берген шейлерге диққат әтсек, бұлардың арасында башта ічкіжілік келір, зина келір, ақайын, апайын, апайын, ақайына алдатмасы. Алдатмақ кебі шейлер келір, бұларды затын динімізде ясақ олған шейлердір. Яғни біз егер Аллахың дініне көре яшамаға тұрышсақ, оның япма деген ішлеріні япмасақ, бізім қави бұр қоранта олмамызың 150% гарантиясы әнді әлімізде мәвжуттур. Қалған 150%-сі есе дайыми оларақ өз маневиятымыз, өз рухиетіміз үзерінде инкишаф еттірмек. Яғни сабыр кібі, мүләйімлік кібі, мерхаметлік кібі дұйғыларыны қоранта ішінде баш темел оларақ қоймақ. Ве бұ қайделерге диқат еткен сонда әлімізде бақытлы бір қоранта олмақтың бұтын чәрелері бұлыныр деп түшінем. Иншаллах. Чоқ сау олыңыз, Зине Путям. Аллах разы олсын. Шымды есе сайқылы телесерчелеріміз невбеттеке рубрикамызына сейірітмеге тәкліф етеміз. Қави ве сағлам бір айылының құрылмасы үчін бір қорантаның сағлам темелерге даянмасы керек. Ве бірінші темелі бұ севгідір. Ама насыл бір севгі? Психологияда бұңа шартсыз севгі дейлер. Яғни, инсанны, олғаны кібік, оның шақсиетіні қабыл етіп севмек. Егер елерде базы бір анлаша мамазлықлар олғаны тағдерде, яды бір әрекетінден рағатсыз олғаны тағдерде бір инсан,
башкасына онун шахсиетинен илгилүү дегил де онун аракетине болгон илишкисини аңлатмасы керек. Бир айылда сен, мен деген ифаделерин дегил де, дагы да чок биз деген ифаденин аким болмасы муимдир. Коранталарда дагы да чок монологлардын дегил де, диалогларынын болмасы, бир корантада эгер бир карар алыначак болгону вакыт, эки тарафынын да отуруп музакере этмеси ве ортак бир карар алмасы шарт. Эр шейни самими жүректен içten lafetip olmak da muhimdir. Çünkü bir bilim adamının aytkanına göre anlatılganlar gönlünün sesi olsun degen. Bir mevzu hakkında laf edilecek olsa karşı tarafının onu dinlemesi gerek ama nasıl dinlemesi kendi psikolojiyada buna aktif dinleme değildir. Yani sadece eşitmesi değil de onun dinlemesi şart. Ve kene de bugün günümüzde daha da çok yan kurulgan ailelerde bunu görmege mümkün. İki taraf yani apay ve apay birbirlerini canım deyip hitap etelir. İşte gerçek bu can olabilmek için karşı tarafını can kulağının dinlemek de muhimdir. Mümkün olganı kadar ailenin beraber vakit geçirmesi. Bu hem akşamları olması mümkün ya da hafta sonları da düşünülmesi mümkün. Ama da, bir şartlardan biri de bir ailenin sağlam, kavi, mabet olması için künde hiç olmasa bir kere ailenin bir sofra başında toplanması da şart. Kene de ortak faaliyetler yapmağa tırışmak gerek ve beraber vakit geçirmek degenimizde yan yana ve beraber vakit geçirmek arasında böyle ince bir çizgi olganını da hatırlamak ve bunu dikkatke almak. Birbirlerine yardımcı olması aile fertlerinin bu en maddi en manevi taraftan olması düşünüle. Ailede urmet olması da gerek. Çünkü urmet olmagan bir tarafın urmet göstermegeni vakit başka taraf da sevgisini ifade etip olamayacaktır. Ama sevgini ifade etmek, sözlerinin, hareket ve davranışlarının bu sağlam ailenin bir yerde tutulması için önemli. Ve yani kıskacası sağlam, havi ve devamlı bir aile kurmak için bu kiçkene esaslarga dayanıp onlarını hayatımızga keçirmege tırışmak gerekmiz. Зейнеп Хочам, эвелден айтканыңыз кебі, бір айле бақытлы олмасы үшін, ем апай, ем де ағай өз вазифелеріні япмасы еріне кетірмесі керектір. Я бұ ақта қадынның вазифелері нелердір? Асында қадынның вазифелері бізлерді өз адет олмақ өзерінде санки бізім үшін белі кібі көріне. Yani kaysa bir kadından sorasan, kadının vazifeleri birincisi aşını söylerler ya da bala bakmakını, bala terbiye etmekini söylerler. Lakin bu yerde İslam biraz başka türlü ayta. Yani dinimiz kadının vazifeleri arasında birinci derecede onun akayına itaat etmesini isteyin. Yani onun mükemmel bir şekilde yemek yapması, bütün beş parmağında beş marifet olması ikinci, üçüncü, dördüncü planda gelir. Yani birinciden kadının birinci vazifesi akayına itaat etmek. Yani gece gündüz akayını razı etmekini düşünmesi. Akayının beğenmeyen bir şeylerden vazgeçmesi. Akayının beğenecek şeylerini yapmaya çalışması. Akayının yapma degenini hiçbir vakit yapması bir kadın için olmayacak bir şeydir. Yani bu yerde, bu yerci yerde bizde itaat. Bu arada da akayının da vazifeleri var. Biz onu şimdi diyemeyecekmiz. Lakin kadınlar olarak bizim bunu birinci olarak yapmamız gerek. Elbette kadının öz düşüncesi olabilir. Öz isteği olabilir. Lakin öz isteğinin, akayının isteği bir araya gelgeni vakit bu akayının isteğini söylemesi. Gerek ki akıllı, mülayim, imanlı bir eş, akay mutlak bunun kadrını bilecektir. Bundan da gayrı kadının yapacağı mühim vazifelerden birisi de evlatlarını terbiye etmektir. Bizlerde halkımızda pek eşitilgen bir atalar sözü vardır. Babanın bir gözü kördür. Yani elbette ki bu babanın bir kusurlarını ifade etmek için değil de ananın analık vazifesinin ehemmiyetini göstergen bir ibaredir.
Yani Allah kadınga öz evlatlarını terbiye etmek mesuliyetini koygandır. Yani bu da hiçbir şekilde ihmal etilmemesi gerek olgan bir vazife. Yani kadının belki işi olabilir, eğlenceli, uğraştırları olabilir, misafirleri, başka bir vazifeleri olabilir. Ama akayından son ikinci yapacağı iş, bütün bunlardan önce başta öz evlatlarının terbiyesine meşgul olmasıdır. Eğer bundan bir vakit artsa, onu başka şeylerge de kadının ayırmağa elbette ki hakkı mevcuttur. Umumiyen bakanımız vakit da, evet, orf olarak şekillenen kadının böyle sade hayatında yapması gereken olan küçük vazifeleri de vardır. Evet, bu evinin bakımı olsun, temizlik olsun, yemek olsun. Lakin dinimiz kesin kes bunun kadının vazifesi olarak bu yerde koymayın. Orf olarak yapılaysa elbette kadın bunu ihmal etmemesi gerek. Ama Allah hukumda kadın bu iki şeyden mesuliyetlidir. Çok sağ olun Zeynep Hocam. Gerçekten de pek faydalı malumatın bizle paylaştınız. Ve stüdyamızını yarıştırganınız için Allah çok sağ olun. Deyler ki evliliknin en birinci gayesi bu bir-birini cennetke kırsetmekti. İnşallah Allah-u Teala herkeske böyle güzel ve baktılı ailelerini kurmak ve bu ailelerini kurçalamak Allah-u Teala nasip etsin. Biz ise saygılı telesercilerimiz siz ile gelecek programımızga sağlık aşamız. Esselamu aleyküm ve rahmatullahi ve berekatuhu. Oh,